жаңбыр самұрықтың тері екен. Содан соң қатты жел тұрды. Бұл самұрық құстың қанатының желі екен. Ей, тоқта! Сонда самұрық құстың үлкендігі қандай болған? Білмеймін, Серке. Мүмкін біздің қорадай болған шығар. Біз көріп жүрген бүркіт самұрықтың қасында торғайдай, жоқ, шыбындай, жоқ, масадай болған болып тұр ғой. Сен әрі қарай тыңдайсың ба өзі? Тыңдамаймын. Ертегі дегенге мүлдем сенбеймін. Самұрық болса көрер едік қой. Қанатының желі бар деп қояды. Мұндай қиялға... Ойбай, бұл не бәле? Білмеймін, Серке. Самұрық сияқты. Желі сұмдық екен. Самұрық деймісің? Желі қанатынан емес, артынан шығып бара жатқан сияқты ғой. Анауың қайда кетті өзі? Әне, қырға қонды. Жүр, артынан барып көрейік. Әй, сен жаңа ғана самұрыққа сенбеймін деп жатыр едің? Енді көрдім де сендім. Көрмесем сенбейтін едім. Ертегіде самұрық екі басты деген болатын. Бір басы сені, екінші басы мені жеп қоймасын. Біз қатты жақындамаймыз. Жай алыстан көреміз де қайтамыз. Қазір ұшып кетсе өкініп қаламыз, солай емес пе? Жарайды. Көрсек көріп қайтайық. Самұрық күнде келе бермес. Иә, ол сауысқан емес қой. Ей, бұқ басыңды, самұрық көріп қоймасын. Ер соңымнан. Ей, тоқты, мынауың алып құсқа ұқсамайды. Әне, доңғалақтары бар. Самұрықты ешкім көрмеген, оның қандай болатынын да білмейді. Тек ертегіде жазылған. Ей, сен де ертегі деп қоймай қойдың ғой тіптен. Қарасаңшы өзің, тұмсығы қайда, қауырсыны қайда. Бұл ұшатын техника сияқты. Иә, қанаты бар, бірақ құс емес. Ұшқанын өз көзімізбен көрдік қой. Не де болса барып көрейік. Самұрық болса, мойның бұрып қарар еді ғой. Қане, тұр кеттік, жақындайық. Барсақ барайық. Міне ғажап, нағыз темір құс қой мынау. Ей, тоқты, мұнда кел, қорқпа. Кейін самұрыққа міндік деп айтып жүреміз. Ей, Серке, сен абайла, ұшып кетіп жүрмесін. Несі бар? Ұшсақ ұшамыз да? Рас айтамысың? Иә, бала кезімнен аспанға ұшуды армандайтынмын. Міне, бүгін сәтін салса, арманым орындалады. Қане кел, неғып тұрсың? Мынауың не деген көп тетіктер өзі? Қоя тұр, Серке, ештеңеге тиме. Міне, мынау ұшуға арналған тетік екен. Онда не тұрыс? Басайық та? Кеттік. Серке, біз ұшып барамыз. Юху! Біз ұштық! Жерді қара, алыста. Анау біздің қора. Биіктен қарасаң кішкентай ғой. Әне, анау бұқа жайылып жүр. Бұр сонда. Қазір. Бір сәресін алайық. Ей, бұқа! Қорқпа! Бұл біз ғой! Тоқты мен Серке! Ей!
Ей, бұқаның жаны қалмады. Әне, қасқырлар, жүр сонда, қорқытай оларды. Қасқырларды қалай қорқыттық, Ие, енді ата мен апаға барайық. Олар да қуансын. Қуантамыз деп қорқытып алмайық. Қорқыныштың арты қуаныш болсын дейміз де. Олар бізді танымай жатыр. Жақындайық, төмендетейік. Қазір, міне, қонамыз. Ей, абайла, тоқты, абайла. Ей, байға! Қондық ау әйтеуір. Тоқтаттым ау әйтеуір. Ал Серке, арманыңа жеттің бе енді? Ей, о не дегенің тоқты? Арман деген таусылушы ма еді? Ей, тоқты! Мына ұлды тоқтатшы! Кел бері! Мұндайды күніге тыңдап жүрміз ғой. Басқаша әндер табайық та? Жоқ, бұл емес. Жоқ, бұл ауырлау екен. Іш пыстырады. О, мынау көңілді екен. Осы ән қай елдік екен? Білесің бе, тоқты? Білмеймін, Серке. Мүмкін Латын Америкалықтардың әні болар. Немене бәле, ат ұзақ қой. Ол қай жақта? Алыста болса керек. Алыста екені түсінікті ғой. Нақтырақ айтсаңшы. Мысалы, жер мынандай добалақ болса, соның қай жағында? Егер біз мына жақта болсақ, олар жердің арғы жағында. Ей, қысқасы жердің бір жерінде десейш? Ие, солай. Мұхиттың арғы жағында. Шіркін, сол жаққа саяхаттап барып қайтсақ қой. Ол жақ тіпті өзгеше шығар. Білмеймін, Серке. Ол жақты көрген жоқпын ғой. Сен де. Қазір заманда күрделеніп кетті. Шетелге саяхаттау үшін виза ашу керек, сақтандыру жасайсың. Одан басқа кеден, туристік салық дегенде көбейіп кетті. Кілең бюрократия. Меніңше, ол кедергіні айналып өтуге болады. Қалайша? Мысалы, бұлақтар жылғаға құяды, жылғалар өзенге құяды, өзен мұхитқа құяды. Демек... Тамаша! Ойыңды түсіндім, тоқты. Ендеше, іске кірісейік. Бұлай қарай. Ал ендеше, саяхатымызды бастаймыз. Кеттік, тоқты! Қарашы, тоқты! Мына жақтың шөптері де, ағаштары да басқаша сияқты. Білмеймін, Серке. Сен де әсемдікті дұрыс сезіне білмейсің. Қарасаңшы, мына жақтың гүлдерінің иісі де өзгеше. Тоқты, қалай ойлайсың? Мұхит әлі алыста ма? Меніңше алыста. Әне, кеш батты. Таңға дейін ұйықтап тынығып алайық. Мұхитпен жүзуге де күш керек.
тоқта, тұр қане, оян деймін. Не болды, Серке? Қарашы, біз мұхиттамыз. Эй, біз мұхиттамыз. Біз мұхитты бағындырдық. Тоқта, біз екеуміз мықтымыз. Эй, тоқта, бұл не болып кетті өзі? Меніңше дауыл тұратын сияқты. Енді не істейміз? Құрыдық қой, тоқта. Бірдеңе десеңші. Білмеймін, Серке. Тоқта, тұр. Біз қайдамыз? Аралдамыз. Енді қайттық, бекер келдік мұнда. Айдалада аштан қататын болдық. Шөпі де аш екен. Жануар түгілі адам жемейді. Сен де тоқта. Жылға өзенге құяды, өзен мұхитқа құяды деп. Әне саған құйды. Не болды ақыры? Беткен мұхиты да, саяхаты да құрысын. Одан да өз даламызда қасқырлармен алысып жүргеніміз дұрыс еді ғой. Сабыр түбі сары алтын, Серке. Сабыр сақтайық. Мүмкін бір жолы табылар. Мұхиттың ортасында қандай жол саған? Болды, шаруаң бітті дей бер. Осында мәңгілікке қаламыз. Анау кім еді әлгі аралда қалатын адам бар ғой? Робинзон Крузо. Иә, сол секілді жүресің енді, сақалың сапсиып. Анау не тағы? Аспанға қарай шұбатылып барады. Меніңше құйын дауыл. Ондай дауыл мұхитта көп болады. Мынау құйын тура бізге қарай келе жатыр ғой. Тоқты, мынау қайтеді. Тоқты, ұста мені. Құтқарыңдар. Тоқты, қайдасың? Тағы қайда келдік? Мынау біздің қора ғой. Тоқты, біз туған жерге қайта келдік. Тоқты, есіңді жейдің ба, достым-ау? Ие, бәрі дұрыс, Серке. Шәнім-ай, өз даламыз қандай керемет. Жусанның иісін қарашы. Қай жаққа саяхаттасаң да, өз үйіңе жетпейді екен, Тоқты. Келсесің бе? Келсемін, Серке. Оқымызды? Тағы не оқып отырсың? Кітап кеміргенше далаға барып тал кеміріп қайтпаймыз ба? Бұл кітапта аспан әлемі туралы жазылған. Саған жаным ашиды, Тоқты. Аспанда не бар? Болмайтын нәрсеге шұқшиып отырасың да қоясың. Оның саған түкке пайдасы жоқ қой. Жалпы, білімді кеңейтіп жан-жақты болған жақсы ғой, Серке. Сен де кітапты оқыса, адамдар оқысын. Адамдардың өзі қазір шұқшиып интернетте отырады. Солар бір күні біз құсап мал болып кетпесе жарар еді. Білмеймін, Серке. Білімнің де пайдасы бар ғой. Тоқты, ананы қарашы. Әне, бір нәрсе сырылдап ұшып барады. Не болды екен? Бұл не екен? Меніңше от шашу болар. Өзі бүгін қандай күн? Ешқандай мереке жоқ қой? Жоқ, Серке, ол от шашу емес сияқты. От шашу болса, бақ етіп жарылып, әдемі боп шашырайтын еді. Ал енді не деп ойлайсың? Білмеймін, Серке. Осы жылтырақ анда-санда өстіп ұшып тұрады. Соның не екенін анықтау керек. Ие,
Білген жақсы ғой. Әй, осы біз бекер шықтық. Тыныш қорамызда отыра беруіміз керек еді. Енді ешқайда шықпай қорада қамалып отыра береміз бе? Ел көріп жер шарласаң білімің кеңейеді. Ой, сен де білім деп неге қақсай бересің осы? Дәл қазір алдымыздан қасқырлар шықса ше, олар сенің біліміңе қарамайды. Қасқырдан қорқсаң, орманға барма деген мақал бар. Әй, тоқты, көңілге келсе де айтайын. Қысқасы, мақалыңа сақалым. Мынау не тағы? Байқоңыр. Ол не нәрсе? Қазір. Байқоңыр Қазақ даласында орналасқан ғарыш айлағы. Бұл жерден ғарышқа ұшуға болады екен. Солай ма? Тоқты, әне, ананы қара. Ғарыш кемесі? Ішін көргің келіп тұрғаны? Кеттік онда. Тоқты, қалма, тезірек. Қазір. Ей, тоқты, есік жабылып қалды. Енді не істейміз? Білмеймін, Серке. Ойбай, тоқты, мұнысы нес? Құс болып кеттік пе? Ғарышта жердің тартылыс күші жойылады. Сол себепті салмақсыздық пайда болады. Ой, мынау қайтеді? Тоқты, енді не болды? Ғарышта әртүрлі көлемдегі астероидтар деп аталатын аспан денелері болады. Мыналар астероидтар екен. Тоқты, ананы қара. Тоқты, байқа. Әне, тағы біреуі. Тоқты, оңға. Тоқты, солға. Ай. Ай, тоқты, біткен жеріміз осы. Ай, тоқты, енді не істейміз? Құрыдық қой. Айттым саған қорада отыра берейік деп. Әне, не болды? Ай, тоқты. Аман есен жерге жеттік бай. Зәрем қалмады ғой. Енді кәрі ешқайда шықпаспын. Ғарышкер батырларға сәлем. Жазасын тоқты мен Серке. Ей, тоқты, үйде омалып, қорада қамалып отыра бермей шыққанымыз қандай жақсы болды. Қарашы, бір сәтте батыр атанып шыға келдік. Ал сен өзіңді батыр сезінесің бе, тоқты? Білмеймін, Серке. Ой, сен де. Ай.
Сауысқан, бүгін қай күн өзі? Сәрсенбі, сәтті күн. Онда бүгін бір жақсылық болса екен. Сәтті күнді біреу бізге жасап бермейді. Оны өзіміз жасауымыз керек. Ендеше жасайықты, нені күтеміз? Ал сәтті күнді несімен сәтті қыламыз? Бізге дәл қазір не керек өзі? Әрине тамақ керек. Иә, қарнымыз қабырғамызға жабысып өлетін болдық қой. Бір рет болса да қарнымыз тойған емес. Ендеше соны жасаймыз. Нені жасаймыз? Қарнымызды тойдырамыз дедік қой. Немен тойдырамыз? Иә, немен? Қасқырлар ет жейді. Қойдың етін. Тоқты серкемен. Соларды айтпаш. Ылғи жейміз деп барамызды, таяқ жеп масқара боп қайтамыз. Соны айтам да, осы мультфильмнің көрермендерінен де ұят болды. Қанша сериясы өтсе де тоқты мен серкені әлі жей алмай келеміз. Көкшалдар, мына сөздерің сүйектен өтті. Біз осы серияда міндетті түрде тоқты мен серкені жеуіміз керек. Үнемі осылай айтамыз. Сосын үйге аш қайтамыз. Иә, 100 рет. Тіпті 101 рет айттық. Әлі жегеніміз жоқ. Доғарыңдар. Еңсеңді көтер, бөрлер. Көңілін түсірген көкжалға жараспайды. Жейміз дедік пе? Жейміз. Болды. Олай болса серттесейік. Иә, алған беттен қайтпайық. Достықты сатпаймыз, аққуды атпаймыз. Бірақ тоқты мен серкені жемей қайтпаймыз. Кеттік. Алға қасқырлар. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Адамның кәдесіне жарайтын нәрселерді жазса болады ғой. Серке, сен не адамсың ба? Тоқты. Сен де сөзден ілгіздемей тыныш отырш. Адам болсын, жануар болсын, бір қоғамда өмір сүреміз. Мұнда ақыл кеңес жазылыпты. Қалай көңіл күйді көтеруге болады? Қане, күйзеліске түскенде әркез медитациямен айналысқан дұрыс. Тоқты, медитация деген не? Медитация жаныңды өзің қалаған күйге түсіру. Жан күй деп не деп кеттің? Түсінікті етіп айтсаңшы? Қаласаң, медитацияны жасап көрсетейін. Әрине. Қане, көрсетші. Ендеше, мені мұқият тыңда. Серке, көзіңді жұм. Енді көз алдыңа елестет. Сен сонау мұхиттың ортасында қаралда жалғыз отырсың. Жалғыз деймісің? Ал сен қайдасың? Айнала тып-тыныш. Тек толқынның ғана үні естіледі. Алдыңда хош иісті гүлдер жайқалып тұр. Қасқырлар! Тоқты! Қасқырлар! Серке, мұның не? Қасқырлар елестеп кетті. Серке, сен қасқырларды ойлама. Басқа жақсы нәрселерді ойласаңшы. Қандай рахат! Мен теңізді осыншалықты әдемі деп ойламаппын. Екеуі де отыр. Қасқырлар, мен сендерді ойлап тұрған жоқпын. Қане, жоғалыңдар бұл жерден. Мұны екеуі не істеп отыр? Серке, басқа нәрсе ойлама. Серке, сен есіңнен ауысқаннан саумысың? Қасқырлар, тоқты, қасқырлар. Құрыған жеріміз осы болды-ау, тоқты. Мүмкін. Жоқ, еш нәрсе айтпа. Жейміз дедік пе болды, жейміз. Иә, тыңдамаймыз. Бір сөз айтпаңдар, тап қазір жеуге кірісеміз. Қоршаңдар, көкшалдар. Жақсы, жей қойыңдар. Біз қарсы емеспіз. Қалайша қарсы емессің? Шынымен еш нәрсе айтпайсың ба? Жей берейік пе? Иә, жей беріңдер. Тоқты, сен не деп тұрсың? Есің дұрыс па? Жесеңдер, сендер бүгін ғана тоқ боласыңдар. Ертең қарындарың қайта ашады. Қайтадан азық іздеп әуреге түсесіңдер. Ал біз мұнда медитациямен айналысып жатырмыз. Ол не бәле? Медитация деген, мысалы, барлық уақытта тоқ жүруді үйретеді. Рас па? Бұл қалай сонда? Ойпырмай, Қаласаңдар үйретейін. Тоқты, рас айтасың ба? Біз медитацияны үйренсек,
Қарнымыз барлық уақытта тоқ жүре ме? Дәл солай. Ендеше үйрет бізге. Олай болса қанекей. Керемет қой. Олай болса жайғасыңдар. Сендер теңіздің ортасында жалғыз аралда отырсыңдар. Айнала жым-жұрт, тек толқынның шуы ғана естіледі. Ортада қазан қайнап тұр. Қазан толы ет. Ненің ет екен? Иә, ашып көрсек бола ма? Бірақ қазандағы ет емес, жай тас екен. Ей, тоқты, тасың не сенің? Қайда кетті екеуі? Ей, бізді байлап тастап қой. Мыналар да я тағы да масқара болдық қой. Негізі бар ғой, Серке. Медитация деген жақсы нәрсе екен. Қасқырларды да қатырдық. Білмеймін, Серке. Әйтеуір саған наса болды. Не болды? Бар ма бірдеңе? Тыныш, үркітесің. Кімді? Ешкім жоқ қой. Қазір келеді. Кім келеді? Аю ма? Аю? Кәне, қайда? Ей, тыныш. Әне, келе жатыр. Айттым ғой сендерге. Түсті, алақай. Енді не істейміз? Сауысқаннан сорпа істейміз. Керемет дәмді болады. Масқара! Алдап соқты! Сабыр сақта, сауысқан. Сенде жазық жоқ, ал бізде азық жоқ. Иә, амал жоқ енді. Қайтеміз? Сауысқанның сорпасы пайдалы деп естігем. Пайдалы дейсің бе? Ей, өзін жей салмаймыз ба? Сорпасын қайтеміз. Өзін жейтін болсақ, тоймай қаламыз. Үшеумізге түк те болмайды. Ал сорпа бәрімізге жетеді. Масқара! Жем жеймін деп жүріп, сендерге жем болатын болдым ау. Қажақ! Қасқырлар! Мені босатыңдаршы. Біз дос емеспіз бе? Мен сендердің хаттарыңды тасып жүрмін. Жаңалықтарды жеткізіп отырамын. Мені жеп қойсаңдар, оның бәрі кім атқарады? Рас ей, бірақ сорпа ше? Иә, алдымен сауысқанның сорпасын ішіп тойып алайық. Сосын көрерміз. Жоқ. Одан кейін бәрі кеш болады. Мен жоқ боламын. Ей, сен қайда кетесің сонда? Ей, ақмақ, мұнда кетеді. Сауысқанды енді көрмейміз. Қасқыр мырзалар, одан да біз келісейік. Мен сендерге әлгі бөрбасарды әкеп берейін. Күшікті ме? Оны қайтеміз? Сорпа жасап ішеміз бе? Иә, күшік сауысқаннан ірі. Жоқ, сендер оны асырап, өздеріңе қосып алатын болған едіңдер ғой. Кейін тоқты, серке, бұқа үшеуі келіп алып кетті. Күшікті әкеп берсем, оларға жаман болады. Ал сендердің кектерін қайтады. Ал сен бөрбасарды қалай әкелесің? Сен бүркіт емессің ғой. Иә, мен бүркіт сияқты күшті болмасам да, қулығым жетеді. Қалайда күшікті кешке дейін жеткіземін. Уәдем, қажақ.
сауысқанды аяп отырмын. Мұның тірі жүргені де жақсы. Иә, хатты кім тасиды? Таңертең бізді кім оятады? Жарайды. Ей, сауысқан, қомын дейсің, Егер бізді алдап кететін болсаң, өз обалың өзіңе. Түсіндің бе? Әкел Бөрібасарды. Әкел. Ал, енді не істейміз? Күтеміз. Сауысқанға сенім жоқ. Бізді алдап соқтау. Сауысқанның сорпасын ішіп тойып алғанда болар еді. Иә. Ей, бәле сауысқан. Келе ғой. Бөрібасар? Міне нағыз бөрі. Бізге сауысқанды алып келді. Ей, оны мен әкелдім, ақымақтар. Келе ғой Бөрібасар. Кә. Біз саған қазір сауысқаннан сорпа жасап береміз. Масқара! Қажа! Бөрібасар. Сен бөрісің. Мен қоймын. Ақымбақ. Қане, мен ұстап алда, жеп қой. Міне. Ей, қоймын деп айтпа. Маңырай берме. Әйтпесе, мен жеп қоям сені. Ей, біз күшікке. Бөлтірікке қалай тамақ тауып береміз? Өзіміз аш жүрміз. Соны айтамда, мұны өскенше асыраймыз деп жүргенше, өзіміз аштан қатармыз. Бұл өссе, бізді асырайды. Солай емес пе, Бөрібасар? Міне, айттым ғой. Күніге бір қой әкеліп тұрады бізге. Ей, қайтам. Итті қанша асырасаң да, иттігін істеп ауылына қарап өрет деген. Енді не істейміз? Апарып тастаймыз ба? Жоқ. Бұны іздеп тоқты мен серке келеді. Ата келсе ше, мылтығымен. Тайтары, жамандық шақырмай, мылтығы құрсын.
жаман айтпай жақсы жоқ деген. Ата келмесе, бұқа келеді. Қайтадан тартып әкетеді. Бермейміз. Біз аюды шақырамыз. Аю бұқаны алып ұрады. Бұқа оңай жау емес. Аюды алып ұрса ше. Біз бұлай етейік. Бұл күшікті аюға берейік. Аюға? Сол асырасын. Өскен соң біз аламыз. Ей, өскен соң бермей қойса ше. Иә, апаның күзетіп қояды. Жүріңдер, аюға барып сөйлесейік. Иә, барып сөйлесейік. Қане, жүр Бөрібасар. Аю атаңа барамыз. Айеке, саған Бөрібасарды алып келдік. Немене? Менің апаным сендерге балабақша ма не? Тапқан екенсіңдер ақмақты. Мен асырап өсіріп берем, ал сендер алып кетесіңдер ма сонда? Жоқ, біз саған көмектесеміз. Тамақ әкеліп береміз күшікке. Маған ше? Маған әкелмейсіңдер ма сонда? Әй, сен дәу болдың ғой. Ят емес па сен асыраған? Иә, бірақ не ғой? Не ғой? Мына күшікті не алмайсың ба? Аю деген атың бар. Бір күшікті асырай алмасаң не қып жүрсің? Мен түсінбедім. Сендер не маған міндет қып тұрсыңдар ма? Үндемеген сайын үдетіп баратсыңдар ғой тіпті. Кешір аю, біз сәл қызбалыққа салынып, бұл күшік өскенде сені қорғайтын болады. Мені ме? Иә. Кішкентай күшік. Мені кімнен қорғайды? Адамдардан қорғайды. Сенің ұйқың қатты. Аю ұйқы. Бір ұйықтасаң, оянбайсың. Ал бұл мылтықпен аңшылар келсе, үріп белгі береді. Сен оянып қашып кетесің. Бұларың ақыл екен. Бірақ, қашып кетет демеңдір. Жай кетіп қалат деңдер. Ой, бәрібір емес пе? Қаштың не, кеттің не? Бұл өзі не жейді? Бүлдірген жей ме? Жемейді, сүйек жейді. Сүйек? Сүйек. Еті жоқ сүйек бе? Иә, аю, сен өзін не жейсің? Сенен қалған сүйек саяқты күшікке берсең болды да. Соны жеп жата береді. Иә, аю, біз енді барайық. Бөрібасар, сен енді аю атаңмен қаласың, ұқтың ба? Аю атаң саған нә береді. Кіш қалам десең, айтасың. Какай қылсаң, ұят болады. Ей, какай несей? Мен сонда бұны кәдімгідей бағамын ба? Несі бар? Мұнадай кең апанда жалғыз тұрғанша, Бөрібасар серігің болады. Аю ата деп жүгіріп жүреді. Аю ата? Енді аю әже емес шығарсың. Қой, біз кеттік. Бөрібасар. Аю атаңның айтқанын істеп жүр. Бізді ұятқа қалдырма. Ал Бөрібасар, енді мені күзетесің, жарай ма?
Ал Бөрібасар, мен енді ұйықтаймын. Сен мені күзетесің. Байқа, аңшылар кеп қалмасын. Ал сен күндіз ұйықтайсың. Ол кезде мен сені күзетемін. Жарай ма? Жарайды, бара ғой. Аңшылар? Аңшылар, қайда жасырынсам екен, а? Бөрібасар! Ей, Бөрібасар! Кімге үріп жатсың? Аңшылар ма? Бөрібасар! Бөрібасар! Бөрібасар дейм. Ей, Бөрібасар, сен майда шүйде нәрсеге үре бермесеңші. Қорқытып қойдың ғой мені. Аңшыма десем, қайдағы бір қоңыз. Өй, сен де, ұйқымды қашырып. Қуасың бай? Зәремді ұшырып біттің ау сенде. Бөрібасар, бергел. Менің ұйқым қашып кетті. Енді сен ұйықта. Қане, мен саған әлди айтып берейін. Әлди жата ғой, тәтті ұйқыға бата ғой. Сен ұйқыға жатқызған аю деген ата ғой. Қане, ұйықтай ғой Бөрібасар. Бәрі ұйықтайды, аюлар да ұйықтайды, қасқырлар да ұйықтайды, қояндар да ұйықтайды. Бәрі ұйықтайды, әлди жата ғой, тәтті ұйқыға бата ғой. Ей, түн ішінде кім екен әндетіп жатқан? Айта берсін, маған ұнап жатыр. Аюдың даусы емес пе? Ей, сауысқан! Ұшып барып көріп қайтшы. Хабарын айтарсың. Масқара! Аю ән айтуда. Бала күтуші аю. Масқара! Қап мұнан ая, өсекші неме, енді ұйықтап қалайын деп еді. Қорықпа, ол аңшылар емес.
Ол әлгі сауысқан ғой. Қане, ұйықтай ғой. Әлди жата ғой, тәтті ұйқыға бата ғой. Масқара! Аю бала күтіп ән айтуда! Аю ән айтуда! Ал Қанекей, бара ғой. Сенің туыстарың қасқырлар, ал мен үйтіп-бүйтіп өзім-ақ өмір сүрейін. Жарай ма? Бізге жетеді. Ой, тоқта деймін. Тоқта! Ой, Серке, не болды? Түс көрдің бе, неден шошыдың? Анау әлгі апоқ кепті. Бә, қане, қайда? Ешкім жоқ. Түсім екен ғой. Зәрем қалмады ғой тіпті. Бә, ол баладан әрен құтылып ек. Енді келбей-ақ қойсын. Иә, бет аулақ. Құрысын. Масқара! Сендерге қонақ келе жатыр. Қажақ! Сауысқан шақылдаса, қонақ келет деуші еді. Иә, қазақта қонақ келсе қой сояды. Бізде қорада қой бар ма өзі? Сенен басқа қой көріп тұрғаным жоқ. Ойбай-ау, мынау сол ғой. Әлгі бұзық бала. Мә, дәл соның өзі. Шаруамыз бітті, тоқты. Енді не істейміз? Білмеймін, Серке. Ой, сенде. Тоқты, қарап отыруға болмайды. Бұл бізден ақысын алуға келді. Жә, дұрыс айтасың. Әне, бізге қарай келе жатыр. Кешірші бізді, апоқ. Бізге тиіспе. Біз де саған тиіспейміз. Ой, айналайын. Апөк жан келіпті ғой. Немереміз келді атасы. Иә, ауылды сағынғанда Амансыздар ма ата апа? Сіздерді сағынып келдім. біз де сағындық. Біз де Жүре сағындық. ғой айналайын. Иә, Үйге жүре кіріп ғой. айран ішіп ал. Жүре ғой. Әке шешең жақсы ма? Тоқты, орманға қашайық. Мына бала кеткенше көзіне түспей-ақ қояйық. Орманда қасқырлар бар. Үш қасқырдан мына бала жақсы емес пе? Оның рас енді. Бірақ
сақтықта қорлық жоқ деген. Абайлайық. Аха. Ей, бұл қайсың күбімді қораға барып тастаған. Ей, қарай көр мыналарды. Әбден тойынған екенсіңдер. Бүгін сендерге суда құймайым. Ақыры айран ішіп тойып алған екенсіңдер. Апа қараңыз, сіздің құрттарыңызды ұрлап жепті. Әйе шашылып жатыр. Обалай, енді қайттым. Атаң айтып, базарға екеуінді саттырып жіберейін ба? Жоқ апа, бұларды мен өзім тәрбиелеймін. Жоқ! Иә! Масқара! Тоқты мен Серкені арбаға жегіпті. Менің түсім тура келді, тоқты. Иә, көріп кел Серке танасың енді. Бұндай көріп келі құрсын. Енді жарға шығылмауды ойласайық. Әне жар, қазір екеуміз соған жете бере бірден тоқтаймыз. 1, 2, 3, тоқта! Тоқта! Құтқарыңдар! Ей, тоқты, Серке! Құтқарыңдар мені! Тапқан екенсің ақымақты. Ашуыңды бас, Серке. Таспен ұрғанды аспен ұр деген бар. Көмектесейік. Жоқ! Көмектесіңдер! Енді сендерге тиіспеймін, уәде беремін. Естимісің, Серке? Онда кешірім сұрасын. Кешіріңдер мені. Уа! Құлап барамын. Келіңдер, дос болайық. Есіңде болсын, тоқта. Бұл ойында күшке емес, ақылға сену қажет. Міне, бұлай. Тағы да ескертемін, тоқта. Мұнда стратегиялық ойлау маңызды. Білмеймін, Серке. Көрдің ғой, ойлау керек деп ескерттім емес пе? Ал енді қара. Міне. Сол үшін ойланып жүру керек. Kalem koyan. Жібер деймін, жібер. Тұмсыңды тырнап аламын. Мысық, ал қоян қайда? Қайдағы қоян? Мен мысықпын. Көзіңді ашып қара. Ал қасқырлар мысықты жемейді. Я, біз қоян жейміз. Мен сені қоян екен деп қалдым. Құйрығың қысқа, құлағың ұзын болса, қояннан аумайды екенсің. Жоқ, мен қорқақ қоянға емес, жолбарысқа ұқсаймын. Міне, қара, құйрығым да, құлағым да жолбарыстан аумайды. Жолбарыс деймісің? Күлдірмеш мысық.
Sen қоянға ұқсайсың. Ал сен онда қойға ұқсайсың, қасқыр. Мен ба? Қойға? Сенің есің дұрыс па өзі? Мяу! Кімнің есі дұрыс, кімдікі дұрыс емес екенін әлі көрерміз. Сен мені кім екенімді ұмытқан сияқтысың. Есіңе түсірейін бе? Сен мысықсың. Жолбарысқа емес, қоянға ұқсайсың. Бітті. Мяу! Біткен жоқ, қасқыр. Бері қара. Денеңді бос ұста. Көзіңді жұм. Терең демал. Енді сен қойсың, қасқыр емессің. Ал енді айт, сен кімсің? Мен қоймын. Шөп жегім келеді. Қасқырдан қорқамын. Солай ма? Бар енді, өз қораңа бар. Орман қауіпті. Қасқырлар көрсе, сені жеп қояды. Қаш, тез қаш. Кеттім. Жүр енді сол маңырап. Ей, тоқты, тұр тез қашайық. Қорамызда қасқыр жатыр. Қасқыр? Ол қайдан келді? Мен қайдан білейін? Оянды. Шөп жейді. Мынау бізді мазақ етіп жатыр. Қалған екеуі қайда? Олар шөптің астында тығылып жатпасын. Мынау шөп жеп тұр ғой. Өтірік. Қазір ол бізді жейді. Онда атаға айтайық. Мылтығымен атып алсын. Иә, ата! Ей, ата! Ата! Не көрінді сонша маңырап? Ойбай-ау, анау қасқыр ма? Атасы, қорада қасқыр жүр, мылтығың қайда? Қасқыр қайда? Әне, қорада шөп жеп тұр. Шөп жегені нес? Кәне бұлай тұр. Абайла, тоқты мен серкеге тиіп кетпесін. Өй, мынауың маңырап жатыр ғой. Ей, мылтық көрсе жолбарыста маңырап кетер, ата берсеңші. Әй, мына қасқыр өзі бір түрлі, жуас ит сияқты. Көзін қарашып, мөлтиіп тұр. Иә, жаңа шөп жеп тұрғанын көргім. Қызық екен тайыры. Шөп жейді, маңырайды. Жөп жуас. Тәпті атуға қимайды екенсің. Шынында да. Иә, қулық дейін десем түлкі емес. Кемпір, мұны ұстап алып байлап қояйын. Мүмкін ит боп кетер. Орманды шарлап шықтым. Үшті кейлі жоқ. Қақпанға түсіп қалмаса жарар еді. Айттым мен оған. Ей, бөлінгенді бөрі жейді деп. Тыңдамады. Ал енді не болды? Аю жеп қоймаса, бөрі өзіміз емес пе? Бұл негізі қойларды қорқыту үшін айтылған сөз болу керек. Масқара! Масқара! Қасқыр қой болып маңырап шөп жеп жүр! Масқара! Масқара!
Ей, сауысқан, не деп сандырақтап отсың сен? Қой емес, шөп жейт дедің бе? Дәл қазір жөндеп түсіндірмесең, сауысқан, мия ауысқан етеміз. Менің емес, сендердің бөрібайларыңның мия ауысқан. Ол тоқты мен серкенің қорасында шөп жеп жүр. Қой сияқты маңырақ қояды. Масқара! Фу! Менің миым ауыс кетті-ау деймін. Сонда қалай болғаны? Түк түсінбедім. Мен түсіндім. Бөрібай ақымақ емес, данышпан. Ол өтірік есін жоғалтқандай болып, тоқты мен серкенің сеніміне кіріп алған. Сеніміне кірген соң, қораға да кіріп алған. Өтірік шөп жеп маңырап жүр. Не үшін? Ақымақ, біз үшін. Бөрібай ертең-ақ тоқты мен серкені бізге алып келеді. Біз оларды не істейміз? Жейміз, қарын тойдырып асап жейміз. Иә, жейміз. Ей, сауысқан, ми ауысқан. Сен барда бөрібайға сәлем айт. Бізден көмек керек болса, айтсын, барамыз. Иә, екеуге көмектесеміз. Бөрі азығы жолда, жеңіс біздің қолда деп айт. Қажақ. Ей, қайдам! Масқара! Масқара! Қасқыр қойға айналса, сендер кім болдыңдар? Мен де соны ойлап отырмын. Мына қасқырға сенбеймін. Бәрін өтірік істеп жүрген сияқты. Тоқты, сен мынаған сенесің бе? Білмеймін, серке. Қасқыр болса, бізге неге тиіспейді? Ата да, апа да мұның қой екеніне сен демес пе? Иә. Ей, қасқыр! Саған қасқыр достарың сәлем айтты. Мен қасқырлардан қорқамын. Олар бізді жеп қояды. Бәле саған, ұялмайсың ба? Сені де бөрі дейді-ау. Масқара! Ей, сауысқан, сен бекер келген жоқсың ау. Әлгі қасқырлар не деп жатыр бұл туралы? Келіп алып кетсін де мына пәлені. Қорамызда тыныш өмір сүрейік. Олар келе қоймас. Мынадан қалай құтылудың жолын білетін сияқтымын. Білсең айтсаңшы, сауысқан. Бір амалын жасайық та. Сиқыршы мысықты табу керек. Сол ғана мұны қайтадан қасқырға айналдыра алады. Мысық деймісің? Е! Әлгі қалпағынан қоян шығаратын сиқыршы ма? Дәл өзі. Оны қайдан табамыз? Мен оны тауып алып, ертіп әкелейін. Қажақ. Ендігі жетпегені мысық ет. Біздің қора соғып ақпа сонда. Сауысқан, сен мысықты осында ертіп кел. Мынаны қайтадан қасқырға айналдырсын. Жарайды онда. Бұл қайта қасқырға айналса, бізді жеп қояды ғой. Қорықпа, серке. Тезірек кел. Қажақ. Ей, сауысқан, мысық қайда? Мысық келмейді. Мына жапырақты қасқырға беріп, 3 рет мысық кешір десе болды деді. Мысық кешір деп біз айтамыз ба? Не үшін? Ей, жоға, қасқыр айту керек. Ей, қасқыр, жоғай, қой, бері кел. Дәмді жапырақ жейсің бе? Міне, иісін қараш. Керемет. Жеймін. Онда 3 рет мысықтан кешірім сұра. Содан соң, мына дәмді жапырақ сенікі. Мысықтан? Не үшін? Жоқ, сұрамайым. Тоқта, онда сен жейсің бе? Оны қасқыр жеу керек емес пе? Ай, сен де. Ай, жарайды, жеймін. Ей, оны қасқыр жеу керек емес пе? Қап мыналарда, я. Ай, жейсің бе жапырақты, әлде тоқтыға берейін бе? Жеймін. Онда мысық кешір деп 3 рет айт. Мысық кешір. Болды ма? Әкел енді жапырақты. Өй, сендер қайдан шықтыңдар? Менің достарым қайда? Өй, мен мұнда қайдан тап болдым өзі? Опа, ой. Қаш, қасқыр, қаш.
Қазір ата көрсе, мылтығымен шығады. Қаш! Ne? Қасқыр қойдан қашып барады. Масқара! Масқара! Қажа! Қасқыр қашты орманға!